Я көлікті жалғалатындар көп, ал жаңасын сатып алатындар азайды. Өткен айда шамамен 17 мыңғана темір тұлпар өз есін тапқан. Мамандар бұл былтырғы жылмен салыстырғанда аз екен айтады. Осы және өзге де ақпараттар экономика топтамасында. Қайырлы кеш, эфирде экономика, студияда мен Сүндет Оралбек. Қазір көліксіз тірлігің өнбейді. Жүріс-тұрысыңның барлығы төрт дөңгелекті техникаға байланған. Бірақ көпшіліктің жаңа машина мінуге қалтасы көтермегендіктен бе, әлде сапасына сынмен қарағаннан ба, әйтеуір мінілмеген автокөліктер өткен жылмен салыстырғанда шамамен 1%-ға сатылды. Тамыз айының өзінде 17800 техника саудаланған. Бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,2%-ке аз. Айта кетейік, қазіргі таңда сұранысқа ие 10 модельдің 9-ы елімізде шығарылған. Жалпы сатылымның көшін Hyundai маркасы бастап тұр. Бір айда 4000-нан астам сатылған. Екінші орында 2400 данамен Chevrolet бренді, ал үздік үштікке Kia көлігі кірді. 1600-ден астам темір тұлпарды иесіне табыстапты. Елімізде 14000-нан астам шетел азаматы еңбек етіп жүр. Мигранттардың көбі негізінен көрші елдерден келеді. Мысалы, аспан асты елінен 3267 адам, Өзбекстаннан 2080 адам келген. Сондай-ақ түркиялық 946, үндістандық 885 адам біздің елде екі қолға бір күрек тапқан. Шеттен келгендердің дені құрылыс саласында жұмыс істейді. Олардың саны 4900-ден асады. Ауыл, орман, балық шаруашылығында 1870 адам, әкімшілік және көмекші қызметте 1500, тау-кен өнеркәсібінде 1360, өңдеу өнеркәсібінде 1337 адам қызмет етуде. Елордада баспана бағасы қымбаттауы мүмкін. Себебі соңғы 2 жылда шаһардағы құрылыс нысандарының саны екі есе азайған. 2022 жылы 1300 объекттің құрылысы басталса, былтыр бұл 800-ге қысқарған. Ал биыл 630 нысанның құрылысы басталды. Бұған саладағы құжаттардың толығымен цифрландыру жүйесіне көшуі себеп. Жауапты ведомство алдағы уақытта бұл тағы азаю мүмкін екенін айтты. Валюта бағамына тоқталайық. Қор нарығында доллар 476 теңгеден саудалануда, евро 533, ресей рублі 5 теңге 15 тиын болды. Мендегі бар ақпарат осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.